Орта ғасырда шыққан адасушы ағымдардың бірі мушаббиха және муджассима. Бұл екі ағым негізінде бір сенім аясында әрекет етті. Сол себептен екі ағымның ортақ сенімдеріне қарап, бір ағым ретінде қарастырамыз. Мушаббиха ұқсату теңеу деген ұғымды білдіреді. Яғни Алланы жаратылған мақлұқатқа, әсіресе адамға ұқсатушыларға берілген атау. Ал муджассима болса тән беру, пішіндеу, форма беру деген ұғымды білдіреді. Ислам сенімі бойынша Алланың сипаттары ешбір жаратылысқа ұқсамайды, әрі оны нақты түрде бейнелеуге болмайды. Өйткені Алла тағала Құран кәрімде «Ләйса камислихи шайъун» еш нәрсе ол сияқты емес және «Валам якул лаху куфуан ахад» әрі оның ешқандай теңдесі жоқ деп өзінің ешбір жаратылысқа ұқсамайтындығын анық айтқан. Түйіндей айтсақ, жаратушыны жаратылғанға ұқсату барып тұрған күпірлік. Сол себептен халифалар оларды қыспаққа алып, әхлі сүннет ғалымдары олардың адасушылықтарын қатты сынаған. Нәтижесінде аталған ағым тарих сахнасынан біржола жойылып кеткен.